жыйын болуп, сол жыйында осы жолдасымды көріп қалдым. Енді адам ақыл тоқтатып қалғаннан кейін өзі артына, болашағына, жан-жағына қарап барып үйренеді екен, өзім содан көзім жетті де, сонымен сөйлесіп. Сондай адамға көзіміз жетіп, бірімізді-біріміз ұнатып, соны бір жылдан кейін бұл қазір соңғы курс оқитын бітірді, бітірген соң үйлендік. Түркістанда оқып жүрдік, медучилищеде. Сөйтіп бір отырыста отырмыз бәріміз. Қасымызда қыздар, балдар бәрі бар. Бұл кісімен сол жерде таныстым. Сосын бұл кісі кәдімгі шырқап өлең айтатын, домбыра тартатын сонысы бар. Мінезі тіктеу. Одан кейін бұл кісі айтқан сөзінде тұратын кісі болып көрінді. Сонымен осы кісімен танысып, сөз байластық екеуміз бір біріміз. Осы бір жастық сезім, өмірдің қатар жүретін қуанышы мен қиындығы, ұл мен қыздың бағындырған белесі, балғын бүлдіршіндердің шат күлкісі, ұрпақтар сабақтастығы. Осының бәрі тамырын тереңге жайған іргетасы берік үлкен отбасын қалыптастырды. Халқымыз кие тұтып, қастерлейтін ұғымдардың бірі қара шаңырақ. Бұл қасиет қазақ ел болғалы қалыптасып, біте қайнасып, ұлтымыздың ерекшелігін айшықтап келеді. Ақмола облысы Қосшы қаласында тұратын Қазанғаповтар әулетінің отағасы мен отанасы осы қастерлі ұғымды ұлықтап, бір шаңырақ астында 44 жыл ғұмыр кешіп келеді. Ыбырай ата мен Бибісара әжей 6 бала тәрбиелеп өсіріп, сол балалардан тараған немерелердің қызығына батып отырған бақытты жандар. Берекесі мен бірлігі жарасқан мерейлі отбасының ұйтқысы. Астананың іргесі қаланып, елорда бой көтерген жылдары Қазанғаповтар отбасы оңтүстіктен солтүстікке қоныс аударған. Бастапқыда үйреншікті орта, ағайын туыс бауырдан жырақта өмір сүру оңайға соқпайды. Ол кезде Қосшыда бүгінгідей қайнаған тіршілік жоқ. Дегенмен сол сәтте олар үшін бәрінен балалардың болашағы маңызды болды. Өмірдің барлық қиыншылығын, жақсылығын бірге атқарып келеміз. Балашағаларымызды оқытайық, осыларды үлкен азамат қылайық деп Астанаға келдік. Астанада оқытып, әрқайсын өз саласына жұмыстарына орналастырып, діттеген арманымызға жеттік деп ойлаймыз. Біз келген кезде бұл жердің бәрі таза дала болатын. 2001 жылы осы мешіт салынды осы жерге. Мешіт салынғаннан соң осы жерге келіп, осы жердің молдасы болып, қасынан үй салдық бала шағамызбен жабылып. Енді біз жаңа көп балалы отбасы, етажи бізге қол болмады. Сонан кейін ол бала шағамыздың күшімен жабылып, әйтеуір осыны салдық. Осылай өздері тұрғызған баспана Қазанғаповтардың құтты қонысына айналды. 23 жылда бұл шаңырақта талай қуаныш болды. Балалар өсіп өнді, немерелер дүниеге келді. Әкеден алған өнеге ұрпақтан ұрпаққа жалғасты. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің дейді. Кішкентай кезімізден осы еңбек бәрін жеңбек деп ұранымыз сол тұғын біздің кішкентай кезімізде. Әкем басында көп жүретін тұғым мен. Жер аударғанда да, жоңышқа еккенде де, күрішке де баратын тұғымыз, жүгері еккенбіз. Негізі бірінші, тағы жүзікті әкеммен бірге үйренген ба, жүгерінің басына барып. Ең балаларды осылай өзіміз сияқты еңбекке баулағанды баулаймыз. Айтқан бөлік, қолмен істеткен бөлік, істеген де бөлік. Сол үшін бұлар бәрі қайсын өз жұмыстарының өздеріне шақ жұмыстары бар, соларды істесін деймін, үйренген. Істеген маған жақсы, үйренген өздеріне жақсы. Ыбырай Ақсақал ұзақ жыл Қосшыдағы орталық мешіттің имамы болды. Медресе ашып, бала оқытты. Қазірде немерелеріне Құран сүрелерін жаттатып жүр. Ауду биллахи минаш-шайтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим.
Жастайынан жетімдіктің тауқыметін көріп өскен кейіпкеріміз, мен көрмеген жақсылықты ұрпағым көрсін, мен білмегенді солар білсін деген ұстаныммен өмір сүрді. Бауырынан тараған 6 баласын оқытып, тоқытты, қатарға қосты. Бүгінде олар еліміздің әр түкпірінде еңбек етіп жүр. Менен үлкен әпкем бар. Мен екіншімін. 6 бала шағаны әкешім барынша, мысалы үшін балаға не қажет, соның бәрін беріп өсірді деп аузымызды толтырып айта аламыз. Әке асқартау деп айтады ғой. Әкем туралы айтқанда менің әңгімем таусылмайтын негізінде. Том-том кітап жазуға да болады деген сияқты ғой. Бірінші әпкеміз мұғалім. Оның өз жетістіктері. Содан кейінгі сот саласында жұмыс істейді. Мен өзім жеке кәсіпкермін. Бақтияр өзінше жеке кәсіпкер. Енді 6 баланың ішінде тек қана 6-уымыз емес, әрқайсымыздың қасымызда бір-бір отағасымыз пайда болды. Бір-біріміздің келін бір үйде ханшайымдар келін болып түсіп жатыр. Яғни біз қазір 6-уы емес, біз қазір 12 болдық. Яғни жұмыла көтерген, жүк-жеңілдеп жаңында атап өткендей, кез келген істе барлығымыз ұйымдаса қаламыз. Барлығымыз бірігіп жұмыс жасауға тырысамыз. Яғни ол балалардың бір-біріне деген махаббатты осы жерден сезуге болады. Мұның бәрі ата-анадан алған тәлім тәрбие. Сырттан келген уақытында бізге айтады: "Қыз болып келдіңдер ме? Қыз болып жүріңдер. Қатты бір-біріңе өйтіп дауыс шығармаңдар. Бір-бірлеріңе өйтіп ренжісуге болмайды. Өмір деген алма кезек, бірге тумақ бар, бірге өлмек жоқ. Сол себептен бір-біріңді қадіріңді біліңдер" деп бауырмашылдықпен өсірді бізді. Ыбырай Ақсақал 23 жыл өзі өмір сүріп жатқан бақ мекен Қосшы қаласының дамуына бір адамдай үлес қосты. Аймақтың тыныс тіршілігімен біте қайнасып, түйткілді мәселелердің шешілуіне де атсалысты. Халық оны осы жердің төбе биі ретінде таниды. Сонымен қатар Көнекөз қария қалалық ақсақалдар кеңесінің төрағасы. Біз көптен білеміз, мен өте жақын көп білемін, өйткені осы жерде мен осы 20 жылдан артық мектеп басшысы болдым. Біз ол кісіменен қолаң-құрттық араласып, бірге осы Қосшының ыстығында да, суығында да бірге жүрдік. Ол кісінің енді еңбегі өте зор. Ақсақалдар алқасының төрағасы ретінде де осы елдің қуанышында да, қайғысында да барлық жұмысқа араласып жүретін адамы кісі. Қосшының белгілі бір азамат ретінде білемін. Бұл кісінің Қосшының қандай да болмасын болып атқан уақиғаларына қатынасып отырады. Қатынаспайтын саласы жоқ ол кісінің. Біз енді бұл кісіні үлкен жанұяның ақсақалы деп білеміз. Және де біздің ортамызда өте сыйлы азамат ретінде білеміз. Азаматтың абыройлы болуы алған жарына да байланысты емес пе? Бепсара апа өмірлік серігіне қай уақытта да қолдау көрсетуді міндетін деп санайды. Келісіп пішкен тон келте болмайды деген ұстанған жан отбасындағы отағасының рөлін қашанда биік қояды. Шешіміне құрметпен қарайды. Бақытты өмірдің бастауы осы дейді кейіпкеріміз. Осы отағасымен бір сөзді болып, ынтымағымыз жарасып, ота құрғаннан кейін осы кісінің айтқаны бізге заң. Соны орындауымыз керек. Ұлдарыма да, қыздарыма да солай айтам. Үлкенді сыйласаңдар, еш уақытта қор болмайсыңдар. Сыйлаңдар әке шешеңді, әкеңді әсіресе. Сол кісінің айтқан екі етпеңдер. Бақытты болам десеңдер, үлкендерінің алғысын алыңдар деп айтамыз. Байыпты мінезімен көпке сыйлы болып жүрген ана қыз келіндерін осындай ұстаныммен тәрбиелеген. Менің анам өте сабырлы адам. Ең бірінші мықты мінезі сол. Үйде қандай жағдай болмасын, сабырлықпен қарап қорта отырады. Маған бірінші таритын қасиеті сол. Көп жерде де кекілжің болып жатса, соған қараймын да, анам еске аламын да, мен де сол сабырлықты сақтап қалам. Біреуіміз ренжіп тұрғанда, біреуіміз үндемейміз, мысалы үшін, бір нәрсе істеген кезде де жаңағыдай дұрыс істемей қалған кезде үндемей өз ісіне салады жаңағы. Жалпы енемнен үйренгенім сабырлылық, барлық нәрсеге байыппен қарау, ақылмен шешу. Бала балдан тәтті, немере жаннан тәтті. Немерелерін осылай еркелетіп өсірген ата мен әже үшін ендігі арманы олардың қызығын көру. Ыбырай ата бүгінде 75-тен асса да баланың тілін тауып, немерелермен бірге жүгіріп ойнайды. Мұның сыры балдырғандардың атасына деген шексіз махаббаты мен отбасындағы берік тәрбиенің жемісі шығар. Кезімнен ата мен апаның қолында өстім. Әрдайым сол кісілердің қасында жүретінмін.
ол кісілер ата мен апа бізге шыншыл болды, үлкен кісілердің айтқанын тыңдап, ешқашан қарсы келмеуді үйрететін. Ол кісілерді мен өте қатты жақсы көремін. Тек қана қуаныш, бақыт және ұзақ ғұмыр тілеймін. Менің ата-әжем өте мейірімді, немерелерін жақсы көреді, бізге әрдайым ақылдарын айтып отырады, ақыл кеңестерін айтып отырады. Олар өте жақсы адамдар, біз үшін жанын беруге дайын. Ассалаумағалейкум. Қазанғаповтар әулетіндегі басты ұстаным – отанды сүю, ана тілінді құрметтеу, үлкенге сый, кішіге ізет көрсету. Дін мен дәстүрді, ұлттық құндылықтарды ұлықтап жүрген қария өмірден көрген түйгенін әрдайым ұрпағына айтып отырады. Екі адамның ғибратты ғұмыры осында үлкен қара шаңырақты қалыптастырды. Осы ғұмның қадірін түсініп, қасиетін сезінетін ұрпақ туғызды. Соларға ақылшы болғызды. Пайдаң үшін біреуді жаңа өзіңнің пайдаң үшін біреуді біреуге ұстатып жіберіп, ондай қасандыққа барма, әр уақытта жолың ашық болады, тірлігің алға басады. Өтірік айтпасаң, ұрлық істемесең, біреуге қастандық жасамасаң, әр уақытта сенің жолың ашық болады дейміз. Сол үшін тек қана адамға не жүрегінде е жақсылық тұру керек. Енді оны иман дейміз ғой. Дәл осы ұстанымдарды жадында нық ұстап, ешқашан естен шығармаған бұл әулеттен тараған жас ұрпақ ата мен әженің осы күнге дейін жасаған еңбегінің өлшеусіз екенін жақсы біледі. Бір жағадан бас, бір жөнінен қол шығару, бірлікте болу бұл жанұя үшін күнделікті тіршіліктің көрінісі. Қазыналы қарттардың да басты аманаты осы.